Ал Жылой ауданындағы жем өзені суға түсуге қауіпті, бірақ оны елемейтін тұрғындар жаз бойы жемді жағалайды. Соңғы екі айда қауіпсіздік ережесін сақтамаған төрт азамат суға кеткен. Құтқарушылар тұрғындарды өз өмірлеріне салғырт қарамауға кеңес береді. Құлсары қаласының тұрғындары мен қонақтары Қамыс көлдегі арнайы жағажайда шомылулары тиіс. Алайда тәртіпке бағынғысы келмейтіндер жаз бойы жем өзенінен саялаған. Бірақ рұқсат етілмеген жерде суға шомылаудың соңы қайғылы жағдаймен де аяқталған. Соңғы екі ай ішінде балық аулап жүрген екі азамат өзен суына шомылған және қарындастарын құтқарам деген тағы екі ауыл тұрғыны суға кеткен. Бізде биыл 5 төтенше жағдай, оның біреуінде құтқару қызметі жүргіздік. Қамыс көлінде төрт адам әлгі үрмелі матраспен Қамыс көлінде жел тұрып кетті, ығып батырған жерден біздер барып құтқарып алдық. Ал енді қалған енді төртеуі енді суға батып кету жағдайлар тіркелді. Ол мына жем өзенінде, бізде жем өзенінің бойында төрт адам тіркеліп отыр осыған. Бір адам бізде балық аулап отыр, Өзбекстанның азаматы, ішіп алған мас күйінде, ол да суға секіріп соны шықпай алған. Бұл да жем бойында болған оқиғалар. Енді біздің жем бойында суға түсуге болмайды. Құтқарушылар қызметінің бекеті Қамыс көл жағалауындағы орналасқан. Олар бұл аймақты жіті бақылауда ұстайды. Өйткені жаз бойы суға шомылушылар мен қатар резеңкелі қайықпен балық аулайтындар көп. Әсіресе балықшылар өзеннің кез келген тұсына ау құрып кетеді екен. Бұл адам өміріне аса қауіпті дейді мамандар. Бұл әттеген ай құтқарушылар суға ау құрған балықшыларға жаза қолдана алмайды. Біздер өзіміз жоқ сұрап, ішкі істер бөлімінде салынады. Онда да знак тұрған жерлерге салынады. Енді знактарды орнатып жүрміз, бірақ онда көп тұрғызбай жұлып алады, не сондай нелер көп. Қалалық акиматтың несімен, ықпалымен тағы да алдыртып жатыр, бұйыртса қондырайын деп жатыр. Осы Ақтаудың бір мекемесі ұстап алған, сол бұйыртса қондырады. Бүкіл біздер өзіміз көрсетіп қадағалаймыз. Құтқарушылар жасаға өзен жағасына тынығуға келген халықтың қауіпсіздігін ғана қадағалап қоймайды. Тазалық сақтап, ішімдік ішпеулерін от жақпауларында ескертеді. Жұлдыз Қайратқызы, Жанат Молдашева, Қуаныш Аязбаев, жаңалықтар қызметі, Жылыой ауданынан.